Енді кім қайда барды? Я болмаса биліктегі ауыз түйіс туралы тарқатып айталық. Мемлекет басшысы бейсенбі күні Ақордада жиын өткізіп, президент әкімшілігінің басшылық құрамымен кездесті. Ауыз түйістің жөні мен мәнін тек үкімет мүшелері үшін емес, халық үшін тарқатып айтты. Менің жарлығыммен мемлекеттік хатшы болып Жақсыбеков Әділгес әскерлерінің үшін тағайындалды. Ол да бәріңе белгілі, білесіздер, аппаратты да басқарды, кейін кезде министр болды. Әділбек Рыскелденович, госсекретарь, занимается по поручению президента очень большой круг своей деятельности, работы. Желаю успеха. Енді президенттің әкімшілік басшысы болып Нұрлан Зайроллаевичтің өкіметі тағайындалды. Бұл кісіні де бәрің білесіздер. Істеп кетті аппаратта, партияда бірінші орынбасар болды, облыста істеді, кейінгі кезде парламентте істеді, мәжілісте. Барлық тәжірибесі, істеген жұмысы, оқыл ой, парасат барлығы жетеді. Сондықтан дұрыс жұмыс істейді деп санаймыз. Еңбекте табыс тілейміз, денсаулық тілейміз. Сонымен президент әкімшілігінің басшысы болып Нұрлан Нығматулин тағайындалды. Нұрлан Зайроллаұлы да білікті, тәжірибелі іскер басшы. Президенттің өзі де айтты мұны. Нұрлан Нығматулин 1962 жылы Қарағанды облысында туған. Уақытында Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары болды. Президент әкімшілігінің басшылығының алдында парламент мәжілісінің төрағасы еді. Президенттің жарлығымен Әділбек Жақсыбеков мемлекеттік хатшы болып тағайындалды. Әділбек Рыскелдіұлы Жақсыбеков 1954 жылы Қостанай облысында дүниеге келген. Түрлі лауазымды қызметтер атқарды, елші де болды. Мемхатшының алдындағы қызметі қорғаныс министрі еді. Ал қорғаныс министрі болып президенттің жарлығымен экс-премьер Серік Ахметов бекіді. Серік Нығметұлы Ахметов 1958 жылы Қарағанды облысында туған. Түрлі салада еңбек етті. Қарағанды облысында әкім де болды. Премьер-министр қызметін 1,5 жыл атқарды. Енді қорғаныс министрі. Мәжілісте төрағасы қалған жоқ. Қабиболла Жақыпов жаңа төраға. Қабиболла Жақыпты мәжілістің депутаттары жасырын дауыс беру арқылы таңдап алды. Заң бойынша осылай. Парламенттегі көпшілік партия Нұр Отанның өкілі, тәжірибелі кісі. Барлық қызметтің кезеңдерінен өтті, тәжірибесі жеткілікті, барлық жағынан кемеліне келген, пісіп тұрған саяси қайраткер деп есептеймін. Қабиолла Жақыпов 1949 жылы туған. Батыс Қазақстан облысын 8 жыл басқарған тәжірибелі жетекші. Үкіметтің сенаттағы өкілі де болды. Мәжілісте төрағаның орынбасары еді. Ал вице-спикер болып Дариға Назарбаева сайланды. Жекелеген тұлғаларға байланысты ауыз түйіс осылай болды. Ал үкімет жаңа талған мен премьер-министрден басқа өзгеріс болған жоқ. Президенттің үкіметтің құрамы туралы жарлығы жұма күні жария болды. Бұрынғы министрлер мен агенттік төрағалары сол қалпы қалды. Сонымен Мәсімов бастаған Қазақстан үкімет үшін жұмыс басталып та кетті.